Облыстық полиция департаментының қызметкерлері жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жолдың сапасын тексерді. Нәтижесінде жол қозғалысы қауіпсіздігіне теріс әсер ететін 150-ден астам ақаулар анықталып, мердігерлік жол ұйымдарының атына кемшіліктерді жою бойынша 200 ұйғарым жіберілген. Биыл полицияның ұсыныстары бойынша жергілікті атқарушы органдардың қолы Өскемен, Семей қалаларында Ақжар және Көкпекті кенттерінде 6 бағдаршам объектісін орнату және жаңғырту бойынша жұмыстар басталды. 500 шақырымнан астам көшелер мен жолдарға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Көше жол желісінің қауіпсіз жағдайын бақылау бойынша жұмыс аймақ полицейлерінің тұрақты бақылауында. Ұстау бойынша бұзушылықтарға жол берген жол қызметкерлерінің 11 басшысы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл тізімде қала, ауылдық округ әкімдері, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімдерінің басшылары мен мамандары квазимемлекеттік сектор өкілдері, мердігерлік ұйымдардың заңды тұлғалары бар.